Теңсіздіктер жүйесін шешіңіз. Бірінші теңсіздігіміз түбір асты 3 азайтылған түбір асты 2 x дәрежесі, үлкен түбір асты 3 азайтылған түбір асты 2-нің 8 дәрежесінен. Екінші теңсіздігіміз 5-тен 1-дің x дәрежесі кіші 25-тен. Бірінші теңсіздікте байқайтын болсақ, екі жақта да оң жағы мен сол жағында негіздер бірдей болып тұр, онда дәрежелерін салыстырып ала аламыз. Бірақ түбір асты 3 минус түбір асты 2, түбір асты 3 жуықтап алатын болсақ, 1,7, түбір асты 2 жуық мәні 1,4, екеуін бір-бірінен азайтқанда 0,3 шығады. Онда негіздері бірден кіші болғандықтан теңсіздіктің таңбалары ауысады. Онда x кіші 8-ден болады. Екінші теңсіздікте екеуінде 5-тің дәрежесіне келтірсек, 5-тен 1, 5-тің минус 1 дәрежесі, минус 1, оның x дәрежесі 5-тің минус 1 x дәрежесі болып, сонда кіші 25 ол 5-тің квадраты. Негіздері бірдей және бірден үлкен болғандықтан теңсіздікті дәрежелерін салыстырғанда теңсіздіктің белгісін өзгертпейміз. Минус x кіші 2-ден. Минус 1-ге бөлетін болсақ, минус x-ті минус 1-ге бөлсек x, 2-ні минус 1-ге бөлсек минус 2. Ал минус санға бөлгендіктен теңсіздіктің таңбасы ауысады, сонда x үлкен минус 2-ден. X үлкен минус 2-ден және x кіші 8-ден. Бұны біз сандар түзуіне көрсететін болсақ, 8-ден кіші сол жағы, минус 2-ден үлкен оң жағы. Екеуінің қиылысуы сонда минус 2 мен 8-дің арасы. Минус 2 мен 8-дің арасы екеуі де жай жақшамен. Жауап С.